Turmustuk zorluk kursiyeti mitinge çıkkandardın maksatına kayılık eşkınbatı görmeyen Miram Gülmadale, özleriniz ben birge. Balabek Saxtaganov, Mırza Geli otur bizim studiyamızda, psikologiya ğılımdarının doktora, profesör. Dırstan sırın o özünüzde, ya? Jaxşı. Ya, qazır er kisilerge qat sülüge oruq baltık o. Dırstan sırın ba, siz deyip sıra batırım. Biz ben Gülşara Saparova xan tikeli baylansıqa şıkıp tır. Jansaya Dağdarıs ortalığının zangeri Almaty qalasınan, ya? Jansaya... Aha, selamat spas. Sizin sorağım gület. Kişi Almaty'da 300 adam katısqan митинг болды. Дұрыс қой, осы тұрмыстық зорлыққа қатысты, иә? Сіз қатыстыңыз ба? Ол митингке? Жоқ, өкінішке орай қатыса алмадым. Aha. Отбасылық мәселелерім болды. Сондықтан қатыса алмадым. Түсінікті. Бұл жерде енді мен қаз байқап отырмын, мына соңғы болған жағдайға байланысты, иә? Елді дүрліктірген жағдайға байланысты. Қазір ер азаматтардың да арасында осы жағдай митингті қолдап, иә, кәдімгідей заңға өзгеріс енгізу керек, заңды қаталдату керек деп айтқан кісілер бар, иә. Сіз солардың қатарындасыз ба, әлде керісінше ме, Балабек Мырза? Жоқ, мен былай тарқатып айтатын болсам, әрине заңды қатайту керек, бірақ ол заңды қатайту бізде мәселен шешет деп айту бұл да бір мысалы түйткілді жағдай. Өйткені бізде мысалы кісі өлтірсеңіз сотталатын заң бар, мысалы онымен бізде ол заң күшейтілгенмен де оны тоқтап жатқан адамдар жоқ қой. Ондай жасалып жатыр, қылмыстар жасалып жатыр. Сондықтан бұл жерде тек заң ғана емес, жалпы қоғам болып қолға алу керек бұл мәселені. Шыны керек, әрине күніне енді жалпы өткі статистиканы қарайтын болсақ, күніне 300-ге тарта енді әйел азаматтар ішкі істер органдарына телефон шалып зорлық-зомбылық көріп жатқан айтады екен. Енді бұл біздің еліміздегі өте сұмдық жағдайдың бірі ғой енді. Сондықтан да бұл жердегі мәселе біз қоған болып қолға алу дегенде сонда қандай механизмдер көріп тұрсыз? Бұл мәселе туралы енді айта берсек, ол бір күн бойы сізбен біз екеуміз тауыса алмаймыз, бірақ енді барынша негізгісін айтыңызшы, не істеу керек мысалы? Бізде азайту үшін, дұрыс, азайту үшін ең бірінші бізде білім болу керек. Отбасы туралы білім болу керек. Отбасылық қарым-қатынастар туралы білім болу керек. Мен үнемі осы көп 1-2 жылдан бері айтып та жүрмін. Мысалы, жаңа отбасын құратын азаматтар психологтан келіп, сізге де айттым бұл мәселені, есіңізде болса, психологтан келіп, бір ай бір курстан өтсе, бұл жерде тек мысалы, отбасы қалай өмір сүру керек, қалай болып қалу мүмкін мәселелерін қалай алдын алу керек, қалай агрессияны төмендету керек, тіптен мысалы сол әртүрлі бізде психологиялық тесттер бар. Агрессивсіз ба, жаңағы зорлық-зомбылыққа бейімсіз ба, әлде сіздің мінезіңіз жаңағы үйленетін болашақ жарыңызбен сәйкес келе ме, осы бойынша бізде психологиялық тесттер өте көп. Сол арқылы ең болмаса барлығын бір айдың көлемінде өтетін болса, ол кезде жаңағы жолдасының мысалы ер адамның мінез құлқы қалай, бұнымен қалай қарым қатынас жасаған кезде сізге бұл өте оңтайлы болады, тиімді болады, отбасылық жаңағы өмірді ұзарта аласыз. Сол туралы жаңағы әйел азаматқа айтып, ер азаматқа әйелінің мінезі қалай, осы туралы жалпы әйел мінезі қалай, қарым қатынасқа қалай, эмоциясы қаншалықты деңгейде, енді агрессор ма, агрессор емес, бұның барлығын өте енді айта берсек үлкен жұмыс психологияда. Бұл сол нәрселердің барлығынан олар өтсе бір ай жетеді оларға. Сонда бұлар ажырасатын екі жас мысалы мені ажырастыр деп баратын болса, оларға бір ай көлемінде де уақыт береді ғой ойлануға, иә. Тура сол сияқты, иә, сіздің отбасыңыз құрмай тұрып болды. Иә, мен соны айтып отырмын. Отбасын құрам деп неке куәлігін алуға мысалы барады ғой азаматтар, кәдімгі өтініш беріп, иә. Сол кезде оларға тағы да бір ай көлемінде уақыт беру керек дейсіз ғой, яғни. Бір ай көлемінде психологиялық кәдімгі курстан өтсе, ол уақытта олар сондай бір курстардан өтеді. Бірінің мінезін біледі. Мысалы, кейде айтады, менің жолдасым үйленгенше күшті, жақсы, керемет жігіт болып жүреді, үйленгеннен кейін өзгеріп кетті деп. Бұл жерде сол сияқты бір-бірінің ішкі сырларын, дүниетанымын бір шама біледі да, енді 100% білмегенмен де бір 80%. Негізі өте жақсы идея. Мен үнемі оны бір жылдан асты үнемі айтып жүрмін. Біздегі дән көріп отырмын да. Мысалы, сіз байқа, сіз өзіңіз ойлаңызшы, мысалы үшін қарапайым халыққа түсіну үшін, сіз мысалы таңертең жұмысқа шығатын кезде не істейсіз? Жуынасыз, киінесіз, әдемі киімдеріңіз киесіз, соны дайындаласыз. Сол сияқты бізде отбасын құруға осындай дайындық жоқ та. Біздегі отбасылық білім болмағаннан кейін екі жас үйленді, отбасы тойларын жасап бердік, әрі қарай өмір сүріп кетеді деген біздегі қате түсінік. Осындай бағыт бағдарын, иә, егер мынандай кризистік жағдайлар болса, кім қалай өзін ұстау керек деген сияқты бір оқыту, білім беру, нақты психологиялық әдістемелер бар, тесттер бар психологиялық. Ол адамның жаңағы күйзеліске түсе ме, стресске түсе ме, эмоциялық өзін өзі бақылауы қандай, мысалы мінез құлқын басқару қаншалықты деңгейде, осылар арқылы тесттер арқылы оларды анықтап. Ол мемлекеттік болу керек па сіздіңше, әлде ол жеке болуы мүмкін? Осы жерде айтайын деп отырмын, енді бізде шыны керек рас көптеген біздегі
министрліктер бар да, көптеген психологиялық қызмет айналысатын министрліктер бар. Бірақ енді өкініш көре қарасаң, ол жердегі әртүрлі бір психологиялық заңнамалар ұсынады, нұсқаулықтар ұсынады, бірақ ішіндегі бір психологиялық психолог мамандар жоқ. Басқарып отқан психолог мамандар жоқ. Сіз жаңа аузыңыздан шығып кетті. Сондықтан да енді біздің президентіміздің өзі осы отбасылық зорлық, зомбылыққа, лудоманияға үнемі мән беріп келе жатыр ғой. Сонда мен айтамын да, бұл жерде психология институты, мемлекеттік деңгейдегі психологиялық институты, психология институты керек. Және ол жерде шынымен де психолог деген дипломы бар емес, психологияны білетін, отбасылық деңгейдің, мына жас ерекшелік психологиясы мен баланың психологиясын білетін нақты мамандар отырып мемлекеттік деңгейде жұмыс жасау керек. Түсінікті. Түсінікті. Мына жерде бізге тікелей байланысқа қосылып отырған азаматшадан сұрағым келіп отыр, Гүлшара ханым. Естіп тұрсыз ғой, иә? Енді сіз дағдарыс орталығының заңгерісіз, иә? Дағдарыс орталығына менің білуімше негізі басым бөлігі баратын азаматтардың, олар әйелдер, дұрыс қой? Күйеуінен жапа шеккен әйелдер, солай ма? Қанша әйел келеді сіздерге? Бір ай дейікші, бір айдың көлемінде. Енді өкінішке орай, тұрмыстық зорлық зомбылықтың салдарымен жұмыс істегендіктен, бұл жерде статистикалық көрсеткішке тоқталатын болсам, жылдың басынан осы 10 айдың ішінде бізге 319 қызмет алушы біздің орталықта болды. Жылдың басынан, бірақ ол 9 айда ғой сонда, иә? 10 айда. 17 әйел адам, 212-сі кішкентай жас өспірім жеткіншектер. Жеткіншектер де бар, иә? Психолог маман айтып кеткендей, біз енді зорлық зомбылықтың салдарымен жұмыс істегендіктен, біз агрессордың мінез құлқына коррекциялық бағдарлама енгізу жөнінде пилоттық бағдарлама қазір бізде көзделіп отыр. Ол қандай бағдарлама сонда? Қалай мінез құлқын өзгертпекшісіздер? Мысалға жаңағы психолог маман айтқандай, біздің психологтар агрессормен жұмыс істейді. Ол да енді қоғамның бір мүшесі болғандықтан, оған да жаңағы отбасын сақтағысы келетін адам болса, егер де жаңағы мінез құлқын түзейтіндей адам болатын болса, оған жаңағы психологиялық коррекция бағдарламасы көзделген, қазір ол пилоттық режимде өтіліп жатыр. Жарты жылдан бері біздің психолог мамандар осымен жұмыс істеп жатыр. Тек жәбірленушіні ғана емес, агрессорға да көмек көрсетеді. Агрессорға да, яғни психолог мамандар өздері толықтай жіктеп айтып берер. Менің енді білетінім осындай. Түсінікті. Қараңызшы, сонда сіздерге жаңа сіз айтып өттіңіз. Мен ойладым, басым бөлігі әйел азаматтар келеді шығар десем, сіз айтасыз, жеткіншектер, жасөспірімдер бар деп, иә? Оның ішінде. Бұл жерде жасөспірімдердің жаңағы жас өспірімдерге зорлық көрсететін кімдер сонда? Негізінен ер азаматтар ма, әйел азаматтар ма? Мен айтайын дегенім, бұл әйел адамдармен бірге өзін алып келетін балалары. Яғни, мысалы бізде отбасынан кетсе, көбінесе әйел адаммен қалады ғой балалар. Әйел адам кетсе, балаларын өзімен алып кетеді. Сондықтан біздің осы орталықты паналап, бала шағасымен келеді әйел адамдар. 99% зорлық зомбылықтың жәбірленушілері ол әйел адамдар. Әйел адамдар. Сіздер осының бір себебін зерттеп көрдіңіздер ма? Мысалы, өздеріңізге келіп жатқан әйелдердің өзінен бір статистика бар сіздерде жаңа айтып отырсы. Содан зерттеп қарадыңыздар ма? Негізгі себептері не болады сонда? Бұлар қандай отбасылар? Мүмкін ақша шығар негізгі проблема. Менталитетімізге сәйкес, көбінесе әйел адамдар тұрмыс құрғаннан кейін толықтай отбасына беріліп кетеді. Ешкіммен араласпайды, туған туысымен, достарымен араласпайды, өзінің сүйікті ісін тастап кетеді. Өзінің күйеуінің бала шағасын тоқ жүргені, таза жүргенін ғана ойлап, әйел адам толықтай өзінің тастап кетеді. Ал әйел адам үйтіп жалғыз сұрағаннан кейін, егер де оның жақыны жаңағы күйеуінің агрессивті мінез құлқы болатын болса, ол жалғыз қалып қалған, оған ешкім көмектесе алмайтын көретін адам өзінің агрессиясын ақырындап көрсете бастайды. Осындай бізде көрініс қазір шығып отыр. Әлеуметтік жағдайына мән бересіздер ме? Әлеуметтік жағдайына. Мысалы, сіздерге келіп түсетін жаңағы көмек сұрап келетін дейікші әйелдердің қандай отбасынан бұлар? Тұрмыстық жағдайы жақсы ма, орташа ма, әлде кедей отбасы ма?
зорлықтан жәбірленушілері әлеуметтік жағдайға, социалдық жағдайларға ешқандай қарамайды. Бізде мысалға жақсы бизнесмен әйелдер де бар, мысалы жәбір көріп отырған, мысалы соңғы ретте бізде PhD доктор мысалға, шет тілдерін білетін мамандар деген сияқты өте жақсы білімі бар, жоғары, әлеуметтік жағдайы жақсы мысалға әйел адамдар да біздің орталыққа жүгінеді. Әрине жаңағы әлеуметтің төмен жағдайда да отбасыларда да ондай орын бар, бірақ тұрмыстық зорлық зомбылық ешқандай әлеуметтік жағдайға қарамайды. Оны соңғы мына оқиғалар да көрсетіп отыр. Министрдің де отбасында болуы мүмкін, полиция қызметкерінің де отбасында болуы мүмкін, бізді қорғайтын адамдардың да отбасында болуы мүмкін жағдайлар бұның бәрі. Түсінікті. Жаңа Гүлшара ханымның айтқан пилоттық жобасы, иә, расында ол да бір жақсы жоба екен. Агрессормен де жұмыс істеу дегенше психологиялық тұрғыдан. Бірақ енді осы жерде сұрағым келеді да, сізден психолог ретінде. Расында осы жоба мысалы жарты жыл ішінде жұмыс істейміз деп отыр ғой бұл кісілер. Жарты жылдың ішінде жұмыс істесе ол өзінің бір нәтижесін беруі мүмкін ба? Әлде агрессор адам сол күйі агрессор болып қала ма? Жоқ, бұл жерде жаңа сіз жаңа себебін сұрап жатырсыз, енді бұл кісі заңгер психолог емес қой, негізі себеп былай болады. Бізде бір күнде ештеңе пайда болмайды. Мысалы бүгін мен таңертең тұрдым, мен жаңағы абьюзер болдым, болмаса мен зорлық зомбылық көрсетемін, агрессормын деп. Бұл адамда туғаннан бастап бірте-бірте жиналады да бұл нәрсе. Біз мысалы отбасы тәрбиесі дейміз, отбасы тәрбие емес, енді көп мынау енді психологиялық бағыттан енді көп өзім қарағаннан кейін, енді ғалым ретінде, маман ретінде мен өзімнің көзім жеткен нәрсе отбасы тәрбие емес, отбасындағы өзіндік тәрбие. Мысалы біз менің отбасымда әке шешем, ата анам емес, мен сол отбасында өзімді өзім тәрбиелеймін. Бұл нәрсені бізде көп адамдарымыз әлі түсінбейді. Мысалы айтады, отбасы тәрбиесі дейді, мен айтамын, мысалы көп қазір айтып жүрмін. Бір отбасында, енді қазақ отбасында орта шеппен 5-6 бала бар дейміз. Бұлай қарасаңыз, оның отбасы тәрбиесінің бар жоғын бірден көруге болады да, 6 бала 6 түрлі. 6 түрлі. Біреу-біреуіне ұқсамайды. Айтамын, отбасы тәрбиесі болмаса, әкеңіз бір, анаңыз бір, неге сіздер бірдей болмайсыздар? Неге мен бірдей болмадым? Сондықтан да бұл жердегі мына отбасындағы өзіндік тәрбие деген ата-ана көрсетеді, айтады, үйретеді, бірақ ана баланың өзін өзі тәрбиелеуіне біз көбіне жете мән бермейміз да. Әр бала өзінше қабылдайды жаңағы тәрбиені. Жоқ, өзін өзі тәрбиелеуге ұмтылу керек. Біз ана әр балаға, біз кейде кішкене үйдегі балалар нан кесейінсе жоқ, кеспе, өзің кесең қолыңды кесіп аласың. Бір нәрсе шай құйғанда қой, ана ыстық сен құя алмайсың. Осы сияқты енді бір қарапайым мысалдар өте көп, осы арқылы ана балаға мүмкіндік бермейміз. Баланың тіптен бала ішіндегі нәрсесін айта алмайды. Жаңағы біздің әріптесіміз де айтып отыр ғой, жаңағы дағдарыс орталығында жасөспірімдер дейді. Мысалы Астанада да енді көбісі айтыла бермейді статистика бойынша. Қазіргі уақытта көптеген жасөспірімдер әртүрлі өз өзіне қол салулар болып жатыр. Қазіргі сәтте де болып жатыр. Сәтсіз алғашқы махаббат, осындай қарым қатынастың дұрыс болмауы, өзін осы өмірде көрсете алмау, бұның барлығы да сол мына жасөспірімдердегі білімнің жоқтығы. Біз кейде мына жас ерекшелік психологиясында білмей қаламыз да, жасөспірімдік кезең, жаңа өтпелі кезең дейміз, олардағы психикасы өте күрделі болады. Олар балалық кезеңнен ересектікке өтіп жатқан кезде олар кез келген нәрсеге сезімтал болады. Кез келген кішкентай мәселенің өзін үлкен қылып қабылдайды да, соны шешілмейтіндей көреді. Шын өкінішке қарай осындай жағдайлар болады. Барлық адамда өзінде бала кезден жаңағы травма дейміз, бала кезден бізде комплекс бар. Біреуде жоғары көрінеді, біреуде төмен көрінеді. Осы нәрселер жаңағы агрессорға келе жатырмыз. Онда өз өзін бала кезде толық көрсете алмаған адамдар іштегі негативті энергиялар жиналып қалғаннан кейін өзіне мүмкіндік туған кезде жаңағы өзінен әлсіз адам өзіне жеке меншігіне өткен кезде толық билігі бар кезде жаңа әріптесіміз айтып отыр, иә, бірінші жаңағы ең бірінші қалай басталады ол зорлық зомбылық? Тұрмыс құрғаннан кейін бір ең бірінші жаймен ер адамдар өте манипуляторлар, оларда бірінші жаймен жаңағы сынайды. Мысалы сын айтады, сен тамағың дұрыс емес, киімің дұрыс емес, жүрісің дұрыс емес деп. Сонан кейін ол дос, жолдастардың арасында, топтың арасында мазақ қыла бастайды өзінің әйеліне. Күлкілі нәрсе айтып, ол әйелі бірте-бірте осындай нәрсе, сынаған дұрыс шығар дейді, енді қалжыңдаған өзінің мінезін сондай қалжыңдайды. Сонан кейін жаймен дауыс көтеріп көреді, одан кейін жұлқылап көреді, оны ешқандай қарсы реакция болмаса, иә, сонан бір күні бір рет ұрып көреді, одан кейін екі рет ұрып көреді. Енді әйелі көп біздің әйел азаматтардың қателігі, енді ашумен ұрып қалды, мас болып ұрып қалды, ертеңі қайтадан достастық қой деген нәрселер біздегі осындай орны толмас өкініштерге әкеліп соқтырып жатады да. Сондықтан да мүмкіндігі келгенше осы нәрселердің барлығын отбасын құрар кезде адамдар білетін болса.
Жеке меншігіне өткеннен кейін деп қалдыңыз. Жеке меншік бір әйел адам ешқашан еріксін жеке меншік. Жоқ, ер адамдар солай қабылдайды. Ол менікі алдыма, менің жеке меншігім. Ол мен оны қалай жағдай пайдаланамын? Ол мен сондай көп ер адамдарда сондай түсінік бар. Сондай түсінік бар дейсіз. Сосын мен бір нәрсе айтайын сізге. Енді үнемді айтып та жүрмін мен сіз бүгін сіздің эфиріңіз пайдаланып айтып қалайын. Бұл қазір енді мына 90'dan бастап күн салқындайды, күн суиды. Бұндай жаңа зорлық зомбылық деген нәрселер мына жалпы осындай құбылыстар проблемалар азаяды. Неге? Бізде бұл күзде. А, күзде. Қыста болмайды. Қыста көресі азаяды. Неге? Болмауы да мүмкін. Сосын көктемде. Барлығы біздің үлкен жағы жоғары жаққа да айтып жүрмін. Күзде, көктемде біз мынау қоғаммен жақ көбірек жұмыс бақылауды күшейтуіміз, көбірек жұмыс жасауымыз керек. Қыста жазда болмайды. Күзде, көктемде. Барлық, мен өзім қанша жылдан бері осыны қарап келе жатырмын. Көптеген оқиғалар күзде болады, сосын ертең көктемде болады. Жазда, қыста болмайды. Сондықтан да бұл нәрселердің барлығы енді сәл азаяды. Иә, жаңа сауалға жауап бермедіңіз ғой. Агрессормен жұмыс істесе, 6 ай көлемінде, мына біздің психологтар мысалы, иә? Мемлекеттік мекеменің маманы ғой енді айтып отырған. Жаңа пилоттық жоба ретінде қазір жүзеге асырып жатырмыз деп отырмыз. Иә, болашақта, демек, бұл кәдімгідей жоба ретінде енгізіледі. Жобалар бар. Нәтижесін бере ма, бермей ма, соны айтыңыз. Жобалар бар. Егер жақсы маманға тап болып, бұл жерде дәл қазір ұрып соққан емес, сол ана агрессордың бұл жердегі қалай жұмыс, психологиялық жұмыс. Бізде мына жақсы мамандар бұл жердегі сол сәттегі себеппен емес, салдармен емес, салдармен емес. Анау себеп неден? Бұл адам неге бұған барып тұр? Егер соның бір не себеп болғанын біле алса, ол 5 жасында бөмісті әкесінен таяқ жеді. Болмаса 11 жасында ана сыныпта балалардан таяқ жеп көбісі. Осы сияқты ең ана сананың бейсаналы деңгейдегі осы себебін табатын болса, осы агрессорларымыз жұмыс. Онда ол адамдармен жұмыс жасау өте жеңіл. Моментальный уақытта бір 10 күннің ішінде ол адамнан осы нәрсені алып тастауға болады. Сондықтан да бұл орталықтағы мамандар да осылай жұмыс жасайтын болса, әрине нәтижесін береді. Жақсы. Тамаша. Көп рахмет өзіңізге. Бүгінгі бағдарламада мен өте бір екі жақсы ұсыныс естідім. Бірі ол агрессорлар мен психологтардың жұмыс істеуі жарты жылдың ішінде деген, және екіншісі өзіңіз ұсынып отырған ұсыныс, отбасы болардың алдында бір ай көлемінде психологиялық дайындықтан. Ол үшін бізге мемлекеттік деңгейде, мен тағы да айтпаймын, мемлекеттік деңгейде психологиялық институт болу керек біздің Қазақстанда. Біздің Қазақстанда мемлекеттік деңгейдегі психологиялық институт жоқ. Филология институттары бар, дене шынықтыру орталықтары бар, тарих институттары бар. Бізде сол сияқты психология институты жоқ біздің. Мен ойлаймын, біз оған келе жатырмыз, келе жатырмыз. Алла қаласа, соны сол жерде жұмыс жасайды. Мына соңғы оқиғалар және соған халықтың тарапынан білдіріліп жатырған пікір, реакция, қоғамның реакциясы түбі соған алып келеді деп ойлаймын. Көп рахмет студияға келгеніңізге және бізбен байланысқа шыққан Гүлшара ханымға да алғыс айтамын. Ардақты ағайын, ертең жүздескенше, ең бастысы аман болайық, сау болайық, қалған бола жатар.